Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге ауызда еритін үлпілдек өте дәмді печенье дайындайтын боламыз. Алдымен жұмсақ сары майымыздың үстіне сахарный пудрамызды салып, жақсылап біріктіреміз. Осы массамыздың үстіне жұмыртқаның бір ағуызын, яғни белокты қосып, жақсылап араластырамыз. Разрыхлитель мен ұнды қосып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Дайын болған қамырды кондитерлік қалташаға, яғни кондитерский мешокқа салып, қалаған насаткаңызды орнатып, печеньенің осындай пішінін жасаймыз. Мен осындай ұзынша қылып жасадым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. 180 градуста бесі қызарғанша пісіреміз. Міне бізде осындай печеньелер дайын болды. Қалағаныңызша әрлесеңіз болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ас болсын.